Мерекелік жиынға нөмірі 66-55 әскери бөлімінің барлық бөлімшелері, қорған саласының ардагерлері, тәжік ауған соғысына қатысушылар және мектеп оқушылары жиналған. Аймақ басшысы әскерилерді қатар келген қос мереке. Ертеңгі отан қорғаушылар күнімен және ұлы жеңістің 71 жылын құттықтады. Елде тыныштық, бірлік, тұрақтылық болсын деп тіледі. Егер осыдан 71 жыл бұрын ұлы отан соғысында біздің совет жауынгерлері жеңіске жетпесе, біз осындай егеменді мемлекет болуымыз мүмкін емес еді. Біздің осылай дамып жатқанымыз, Қазақстанның бүкіл дүниежүзіне абыройының өсіп жатқаны сол жеңістің арқасында, сол жеңістегі миллиондаған біздің отандастарымыздың қанымен терінің арқасында. Бердібек Сапарбаев ел тыныштығын күзетіп жүрген 9 әскери қызметкерге мінсіз қызметі үшін кеуде белгісін табыс етті. Тағы 10 адамға алғыс жарияланды. Еңбегі еленгендердің бірі нөмірі 66-55 әскери бөлімі әскери полиция бөлімшесінің аға анықтаушысы Шынар Жұманбетова. Енді бұл енді өте үлкен биік мәртебе. Бұған дейін біз соңғы үшінші степендегі кеуде белгісін, екінші степендегі кеуде белгісін алдық. Бүгінгі күні осы қызметіміздің арқасында 20 жыл болуына байланысты бірінші кеуде белгісін алып жатырмыз степендегі. Марапаттау шарасынан соң әскери бөлімнің жеке құрамы салтанатты маршта жүріп өтті. Әскери оркестр соғыс әндерінен концерт қой, сол жерде әскери техникалар көрмесі ұйымдастырылып, шатырлар тігілді. Мерекеге қатысқандардың барлығы әскери ботқадан дәм татты. Гүлвира Сейтянова, Сергей Калашников, Тәулік.